Елімізде тіркелетін жол көлік оқиғаларының 90% жүргізушілердің қарапайым ережелерді сақтамауынан. Ішкі істер министрлігінің ақпараты осындай: инфрақұрылымның нашарлығы, автокөліктің жағдайы сияқты басқа да себептері бар. Құзыретті органдар жол жүру мәдениетін арттыру үшін айыппұл мөлшерін көбейтіп, тәртіпті бақылаудың жаңа тәсілдерін енгізіп жатыр. Оңғар Алпысбайұлы негізгілеріне тоқталады. Жылдамдықты шекті мөлшерден асырғандарға салынатын айыппұл әр түрлі екені белгілі. Неғұрлым қатты жүрсеңіз, қалтаңызға түсетін салмақ та ауырлай береді. Айыппұл бұрын мынадай 3 категорияға бөлінетін. Енді оған 4-ші категория қосылды. Шекті мөлшерден 60 километр сағат жылдамдықты асырғандарға 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Бір жылдың ішінде құқық бұзушылық қайталанса, айыппұл құны 1,5 есе өседі. Айлық есептік көрсеткіштің көлеміне қарай жыл сайын мөлшерді өсіп отырады. Айтпақша, қазіргі заңға сәйкес салынатын айыппұлды бір аптаның ішінде төлесеңіз, 50% жеңілдік қарастырылғанда ұмытпаған жөн. Ішкі істер министрлігі мұндай қатаң шараға жүргізушілердің жолда жүру мәдениетін арттыру үшін бардық деп отыр. Өйткені соңғы 9 айда жүргізушілерге қатысты 9 миллион 300 мың хаттама толтырылыпты. Соның тең жартысы жылдамдық шегін ескермей жүйткігендер екен. Жыл басынан 19 мыңнан астам жол көлігі оқиғасында 1800-ге жуық адам қаза тауып, 25 мың адам түрлі дене жарақатын алған. Ал адам шығыны болған жол апатының 60% қалааралық трассаларда тіркелген. Жүргізушілердің арасында тура камераның астына келгенде көлігін бәсеңдетіп, әрі қарай зулай жөнелетіндер де бар. Ондайларға арнайы орташа жылдамдық ұғымы енгізілді заңға. Енді жол бойындағы камера көліктің жылдамдығын ғана емес, оның өткен уақытында тіркеп отырады. Сосын келесі камераға жеткенге дейінгі уақыты есептеледі. Мәселен, тас жолдағы шекті жылдамдық сағатына 100 километр делік. Әрбір 50 шақырым сайын камера орнатылған. Яғни бұл аралықты кез келген көлік кемі 30 минутта жүріп өтуі керек. Ал одан тез өткендерге орташа жылдамдықты асырған үшін айыппұл салынады. Орташа жылдамдық ұғымы енгізілгенімен механизм әзірге пысықталып жатыр. Шамамен 90 айының ортасынан бастап күшіне енуі мүмкін.